апама жақынырақ болғам негізі, анамнан гөрі, шынымды айтсам. Тез есейіп кеттім деп айтасың ба? Есейіп кеттім, иә. Әкеріңді сағынғанда? Жұмыста адам қалай? Өзімнің кәсібімді сүйгендіктен кәсібімді айланыстып. Мен сағынышымды әкемнің сүйгендіктен. Балаңыз әдемі бұйымдарға қызығушылық танытса, бұл қызығушылығы болашақта оны үлкен жетістіктерге жеткізуі әбде мүмкін. Балаңыз қандай дүниеге қызыққанын қазірден бастап көңіл аударыңыз. Мен бұл сөзді бекер айтып отырған жоқпын. Бүгін біздің студиямызда бала күнінен әдемі әшекей бұйымдарға қызығып өскен адам, Қазақстанның 100 жаңа есім жобасына енген кәсіпкер этнограф Бахаргүл Төлеген қызы, қыздары әдемі және Айжамалмен бірге ана мен балаға қонаққа келіп отыр. Қош келдіңіздер. 100 жаңа есім жобасының былтыр жеңімпаз атандыңыз. Оған дейінде негізі танымал едіңіз. Не себепті қатыстыңыз? Мақсатыңыз қандай еді? Өзімізді үлгі бола білсек, халыққа, кейінгі ұрпаққа өзіміздің істеген еңбегімізді көрсетіп, насихаттап, сол арқылы да менің істеп жатқан ісімді біреу көрсе, ол ұлттық құндылықты көреді деген сөз. Ол тағы біреуге айтады деген сөз, шетелдіктерге ұсынады деген сөз. Сөйтіп біздің ұлттық құндылықтарымыз бай мәдениетімізді көрсете аламыз. Насихатталады дейсіз ғой. Бұл жоба не берді енді сізге, не өзгерді? Тағы да енді атқарған ісіңнен әлі де атқаратын істерің мол, үлкен бір жауапкершілікті мойның алған сияқты. Сондықтан өзімізге енді кейін ұрпаққа өнеге болу үшін бір мақсат қойдық. Тағы да сол үшін тынбай еңбек ету керек болды. Биыл да 100 жаңа есім жобасы қолға алынып жатыр елбасының қолдауымен. Бұл енді үлкен ірі жоба, өте қажет жоба. Біз біле бермейтін әрбір салада небір мықтылар бар, жастар бар, соларды таныту мақсатында жасалып жатқан жоба болғандықтан. Әрине, игі істі басқарып отырған басшыларға ризашылығымызды білдіре отырып, барша қатысушыларға сәттілік тілегіміз келеді. Енді қыздарыңызбен келдіңіз, үлкеніңіз кәдімгідей бой жеткен екен. Анаңның кәсібі саған жалпы қызықты ма? Иә, өте қызықты. Көмектесесің ба? Қандай да бір идеялар қосасың ба анаңа? Сәл араласам, анам екеміз кешке шай ішіп отырған кезде сөйлесеміз, не істеу керек, қалай мысалы іс жүргізу керек деген маған түсіндіреді. Арманың не? Менің арманым қазірден бастап анам осылай еңбек істеп жатыр ғой. Иә. Yeah. Сондықтан мен сол еңбегін зая кетірмес үшін болашақта да соны жалғастырып, одан сайын үлкен жетістіктерге жетуге мақсат. Яғни анаңның жолын қуам дейсің, иә, бәрекелді айналайын. Үйде сен қолғанат шығарсың. Тамақ істеу, анаң жұмыстан шаршап келгенде барлық жағдай, барлық жауапкершілік өзіңе артылған шығар. Иә. Ас үйде қалай? Жақсы ма? Мен өзім енді үйреніп келе жатырмын, бірақ анша жақсы деп айтпаймын. Бірақ үйренесің. Үйренемін, әлбетте. Ал, жақсы, айналайын. Сондай бір қызыңыз ашық екен, атына заты сай, сондай сіздің ізіңді қуамыз деп отыр, жолыңызды қуам деп отыр. Бала тәрбиесінде қыздарыңызға қандай шектеулер қоясыз? Қазақтың дәстүрімен енді қыздан 40 үйден тыйым дейді. Енді қыз баласын бірақ бақыт құсына балаймыз, құстай ерікті болсын деп солай жақсы тәрбиелеуге тырысамын. Бірақ баланың өзінің де санасынан деп ойлаймын. Мені анам қалай тәрбиелесе, анам әжесінің тәрбиесін бұл көріп өсті. Менің анам бұны да тәрбиеледі. Сондықтан енді маған қарап, әжесіне қарап, кішкене күнінен әдемі өзі айтқызбай зерделі болды. Жақсы еңбекқор, сабақты жақсы оқыды, биыл сол Назарбаев университетіне түсті. Ол қасиеті кімге тартты? Ол қасиеті енді еңбекқорлығы маған тартты, бірақ мен енді үй жұмысына анша ебім жоқ. Бұл үй жұмысына да ебі бар, мына әнді айтады, пианино да шертеді. Оны сіз талап етпейсіз, өзі біліп істейді. Өзі біліп істейді. Сол ғой ең дұрысы. Музыкаға да қабілеті бар дейді. Бізге бір әуелетіп, ауылдың алты ауызын шырқап әндетіп бересің бе? Әдемі деген әлі айтып өбің.
Аппақ-аппақ армандай, қолға бақыт қонғандай. Қындызымыз құлпырап, жұлдызымыз жанғандай. Мерейіміз аспандап, мейіріміз қанғандай. Көрмемізді көрген жан, өт алмайды отаң алмай. Әдемай, әдемай, ғажайыптар әлемай. Шіркінай, шіркінай, қазағымның ғұрпынай. Қайранай, қайранай, қас өнердің қаймағай. Ақық ба, жақұт ба, тұрғы бәрі жайны бай. Сүй көлің күді әншісің ғой. Ал енді осы өнерді әрқарай неге дамып басқа? Әнді бір еріммен сонда бір нақышына келтір орында болсың. Ал? Әдіпай бағалап отыр. Е, әдемі, әдемі, сезіне байтады екен әнді. Е, е, төрт жарым жасынан әнші балапанға берген болатын. Бәрекет, сол байқалып тұр. Мектеп көргені, ұстаздың алдынан өткені көрініп тұр. Тамаша. Енді, айналайын, әдемі, сенің жақында әкеңді дүниеден озды. Сен енді есейген қызсың ғой, сондықтан әкең туралы да сұрағым келіп отыр. Ол кісі қандай еді? Жалпы, әкең дүниеден озғаннан кейін не өзгерді? Қандай ой түйдің? Әкем өзі бір жарқын, жүзі жарқын, әр қашан күлімсіреп жүретін бір кісі болған. Шынменде ешкімге ұрыспайтын. Папама жақынырақ болған негізі, анамнан көрі шынымды айтсам. Әкем дүниеден озғаннан кейін менің өмірге деген көз қарасым өзгерді, шынымды айтсам. Тез есейіп кеттім деп айтасыз ба? Есейіп кеттім, иә. Бұрын көбейді. Әкемнің бір орны жетпей, ойсырап тұратын кездер бола ма? Әрине болады, өте көп болады, бірақ анамның арқасында әкем жоқтығы сезілмейді, шынын айтсам. Әкемнің жиі айтатын саған өсиеті қандай еді? Ақыл кеңесі қандай еді? Мен әкем... Қалай жақсы көруші еді? Ең жиі айтатын өсиеті ол. Мамаңды әрқашан тыңда, мамаңа қарсы сөз айтпа. Өйткені мамаң сенің өміріңде номер бірінші адам дегендей маған бір өсиет айтып кеткен. Мамаңнан кейін Айжамалы сенің ең жақын адамың деп маған ақыл айтып кеткен болатын. Сіздің жолдасыңыз қайтқаннан кейін жалпы, сіздің өміріңізде не өзгерді? Ең ауыр тиген не сөз үшін? Қосағың мен қосақ артай деген қазақтың сөзі растана екен енді. Ол нәсіп етпеді енді алда. Енді жұмыста мен де жұмыстасты адам ғой, сол өзімнің кәсібімді сүйгендіктен кәсібімді айланыш қып, ұмытуға тұрысып, өзімше сүйтім, бірақ оның жарқын бейнесі жүрегімізде қалды ғой. Жақсы. Дұрыс айтасыз, орында бар, оның алар деген қазақтың тамаша сөзі, сол аналық ақ тілегіңіз орындалсын. Балаларыңыз әп-әдем боп өсіп келе жатыр, айналайын. Үмітіңізді ақтайды деп сенеміз, тілімізден сақтасын. Жалпы, қазір кәсібін бастап жатқан жастар көп. Осы танымал, сондай табысты кәсіпкер болу үшін адамға қандай қасиеттер керек деп ойлайсыз? Осындай табысты болу үшін ең алдымен еңбекқор болу керек. Батыл болу керек, батыр болу керек, еш нәрседен қорықпай өз кәсібін сүйу керек. Өз кәсібін сүйгеннің арқасында сол кәсібін дөңгелетіп алып кетеді деп ойлаймын. Табандылық керек, ең соңына дейін жеткізетін. Компанияны ашу оңай, бірақ оны өміршеңдету оңай емес. Тамаша, енді биылғы өтетін жүз есімге қатысушыларға сіздің тілегіңіз болсын. Жыл сайын өткізіп тұрғаны жақсы. Сол арқылы осы жүз жаңа жобасына қатысқан адамдар танымалы болса, оның төңірегіндегілер де сол жұмысқа еліктейтін еді ғой. Сондай жұмыс істесек деп. Сондықтан бұл халықты бір жаппай, бір жақсы жұмысқа тәрбиелеуге, осы өскелең ұрпақтың санасына бір тамаша адамдардың ізгі өмір баспалдақтарын насихаттауда бір тамаша жол. Сондықтан осы істе жобаға қатысып жатқан қатысушыларға үлкен сәттілік тілеймін. Жобада жеңімпаз болуларына үлкен тілектеспіз дейсіз ғой. Бәрекелді, рахмет. Сізге де сәттілік, айналайын, жолың болсын. Сен армандаған, алға қойған барлық мақсатың орындалсын. Анаңның осылай қол қанаты болып, қасынан табылып, шабыт беріп, анаңа қолдау көрсетіп, осындай бір бақыттарыңыз баянды болғай. Құтқаныңыз келсін. Барлық жақсылықты тілейміз. Көп-көп рахмет.